Назарларыңызда әлеует бағдарылмасы, армысыздар студияда Назымда Өтәліғызы. Мұнай және газ министерлігінің мәліметінше өткен жылы еліміздің жалпы ішкі өнімінде мұнай-газ саласының үлесі шамамен 24%-ды, ұлттық қорда 99%-ды, республика экспортында 76%-ды құрады. Былтыр елімізде мұнай өндіруде жаңа рекордтық деңгейге қол жеткізіліп, бұл 81,8 миллион тоннаны құраған. Мұнай экспорты алғаш рет 72 миллион тоннадан асса, газ өндіру 42 миллиард текше метрге жетті. Қазақстан қазір әлем елдері арасында мұнай қоры жағынан 12-ші орында, ал мұнай өндіру бойынша 17-ші орында тұр. Бұдан бөлек газ қоры бойынша Қазақстан әлемде 20-ші орында тұрса, оны өндіруден 29-ші орындамыз. Бүгінде Қазақстан әлемнің 30 еліне мұнай тасымалдайды. Соңғы жарты жылдықтың қорытындылары бойынша Маңғыстау мұнай-газ былтырға қарағанда мұнай өндіруді 104,2%-ға, өзен мұнай-газ компаниясы 103,5%-ға, Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг 107%-ға, Теңіз Шевройл компаниясы 95,8%-ға орындады. Ақтөбе облысында бюджет қаражатын жұмсауда көптеген заң бұзушылықтар анықталды. Есеп комитетінің тексеруі барысында өткен жылы өңірде 5000 жұмыс орнын құруға 317 миллиард теңге жұмсалған, яғни бір жұмыс орнына жуға 63 миллион теңге қажет болған. Ал 2010-2014 жылдарға арналған үдемелі индустриялық-инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасында бір жұмыс орнын құру құны 22-24 миллион теңгені құрайды. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінен бюджетке түсімдер үлесінің төмен деу байқалады. Бұл өңір бюджетінің кіріс бөлігінің әсіресе ірі бизнеске тәуелді екенін көрсетеді. 2014 жылы орта бизнестен түсімдер үлесі 9%-дан 7%-ға дейін, шағын бизнестен 12%-дан 9%-ға дейін төмендеген. Сондай-ақ облыстың өз кірістерінің үлесі азайып кеткені атап өтілді. 2011 жылы жергілікті бюджеттің кіріс бөлігінің 50,9%-ын жергілікті салықтар құрады. 2012 жылы бұл көрсеткіш 49%-ға, ал 2013 жылы 46%-ға төмендеген деп атап өтті есеп комитеті. Елімізде өткен айда азық-түлік тауарларының бағасы 2013 жылғы шілдемен салыстырғанда 7%-ға өсті. Бұл туралы статистика агенттігі хабарлайды. Агенттік мәліметтеріне қарағанда қант бағасы былтырғы жылдың шілдесінде 17,6%-ға, сүт өнімдеріне 10,5%-ға, ұнға 9,6%, балық және теңіз өнімдеріне 8,8%, кофе шайдың бағалары 8,7%-ға төмендеген болатын. Сонымен қатар баға алкогольді ішімдіктерге 8,1%-ға, ұн өнімдеріне 7,9%, макарон өнімдеріне 7,8%, жемістер мен көкөністерге 6,4%, нанға 5,7%-ға көтерілді. Шетел ақпараттарына тоқталсақ, Оңтүстік Кореяның экспорты қарқын ала бастады. Өткен айда тауар тасымалдау көлемі 5,7%-ға өсіп, 48,42 миллион долларға жетті. Бұл туралы елдің сауда министрлігі хабарлайды. Ал Wall Street Journal сарапшылары өсім 4,6% болады деп болжаған еді. Экспортпен қатар импорттың да артқаны байқалуда. Шеттен келетін тауарлар ағыны 5,8%-ға өсіп, 45,9 миллиард долларды межеледі. Сауда балансының тапшылығы шілдеде 2,52 миллиард долларға қысқарды. Ал маусымда бұл көрсеткіш 5,45 миллиард доллар шамасында болған. Жапондық Toyota компаниясы әлем бойынша көлік сатудан көш бастап тұр. Ірі авто өндіруші осы аптада өзінің табысын жариялайды. Көрсеткіш жоғары болатына концерн басшылары да, инвесторлар да сенімді. Өйткені бірінші жартыжылдықта кәсіпорын 5 миллион көлігін саудалаған. Бұл компания тарихында бұрын-соңды болмаған рекордтық нәтиже. Жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 10 миллион данадан асып түсуі ғажап емес, дейді сарапшылар. Өткен жылы да осыншама көлемде темір тұлпар сатылған. Бұған дейін әлемде бірде бір компанияның дәл осылай саудасы қызбаған. Көлік сату бойынша екінші орында немістің Volkswagen компаниясы тұр. Олар Toyota-дан небәрі 200 мыңға кем көлік сатқан. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы, хабарымызды 24 кезет сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.